Бала өз тілінде тәрбие көрмесе, өз ұлтына қызмет ете алмайды. Жүсіпбек Аймауытов. Тіл шұбарлығы деп нен айтамыз? Бізге одан келіп кетер зиян қаншалықты? Армысыздар қымбатты телекөрермендер, тілтану бағдарламасы осы жайтты ақыл айтып емес, өмірден алып ұсынады. Ара жігін ажыратып қам қылу ұлт тіліне бейжай қарай алмайтын көзі қарақты әрбір жанға сын болса керекті. Сәлеметсіңдер ме? Балалар, алда қандай мерекен атап өтеміз? Наурыз! Тамаша, олай болса, осы мерекеге орай біз жаңа ән үйренетін боламыз. Алдымен сабағымызды бастамай тұрып, даусымызға распевка жасап алайық. Әнің аты Наурыз. Бүгін біз бір куплетін ғана жаттаймыз. Ал мені тыңдаңдар. Енді осы әнді барлығымыз бірге айтып көрейік. Стоп! Әлішер, сен ритмнен қалып қойдың. Сәл жылдамдық қажет, қайта бастаймыз. Жақсы, келесі сабаққа әнін сөзін толық жатта келеміз. Ән кімнің тональдысына сай келсе, концертте сол бала жеке орындайтын болады. Келістік пе? Бәлендей бір қателіктерді сөз арасында байқай алдыңыз ба? Ендеше диалогты назарларыңызға қайтара ұсынып өтелік. Сәлеметсіңдер ме? Балалар, алда қандай мерекен атап өтеміз? Наурыз! Тамаша, олай болса, осы мерекеге орай біз жаңа ән үйренетін боламыз. Алдымен сабағымызды бастамай тұрып, даусымызға распевка жасап алайық. Әнің аты Наурыз. Бүгін біз бір куплетін ғана жаттаймыз. Ал мені тыңдаңдар. Шада
Сәнді барлығымыз бірге айтып көрейік. Стоп! Әлішер, сен ритмнен қалық қойдың, сәл жылдамдық қажет, қайта бастаймыз. Жақсы, келесі сабаққа әнін сөзін толық жаттап келеміз. Ән кімнің тональдысына сай келсе, концертте сол бала жеке орындайтын болады. Келістік пе? Иә! Yeah! Жаңа сөздер жадыңызда жатталсын. Бірге қайталайық. Распевка. Дауыс жаттықтыру. Куплет, шумақ, стоп, тоқта, ритм, ырғақ, тональность, үндестілік. Сөздерді жаттаған болсаңыздар, сөйлемдердің таза қазақ тілінде құрылғандығын бірге бақылап отырайық. Сәлеметсіңдер ме? Балалар, алда қандай мерекені атап өтеміз? Наурыз! Тамаша, олай болса, осы мерекеге орай біз жаңа ән үйренетін боламыз. Алдымен сабағымызды бастамай тұрып, даусымызға дауыс жаттығу жасап алайық, балалар. Жаңа әннің аты Наурыз. Бүгін біз бір шумағын ғана жаттаймыз. Ал мені тыңдаңдар. Барлығымыз бірге айтып көрейік. Тоқта, Әлішер, сен ырғақтан қалып қойдың, сәл жылдамдық қажет, қайта бастаймыз. Жақсы, келесі сабаққа әнін сөзін толық жаттап келеміз. Ән кімнің үніне сай келсе, сол бала мерекелік кеште жеке орындайды. Келістік пе? Иә! Yeah! Енді бүлдіршіндердің еңбек сабағындағы әңгімесін мұқият тыңдап, емен еркін қолданылып жатқан өзге тілдегі сөздерді анықтап отырыңыздар. Қане, балалар, пластилиндерімізді алып, жұмысқа кірісейік. Балалар, сендер зоопаркте болдыңдар ма? Yeah!
Олай болса, бүгінгі лепка сабағында өздеріңнің сүйікті жануарларыңды жасап көріндер. Апай, мен крокодил жасадым. Жаман емес. Бірақ та сәл формасы келмейді. Крокодилдің аяқтары қысқа болады, ал сенікі ұзын болып кетіпті. Ой, жарайсың, Халил. Томи, сен не жасадың? Тамаша. Апай, көбелек жасаусың, қандай цветтерді қолдануға болады? Барлық цветтерді қолданасын. Бәлендей бір қателіктерді сөз арасында байқай алдыңыз ба? Ендеше диалогты назарларыңызға қайтара ұсынып өтелік. Қане, балалар, пластилиндерімізді алып, жұмысқа кірісейік. Балалар, сендер зоопаркте болдыңдар ма? Олай болса, бүгінгі лепка сабағында өздеріңнің сүйікті жануарларыңды жасап көріндер. Мен крокодил жасадым. Жаман емес. Бірақ та сәл формасы келмейді. Крокодилдің аяқтары қысқа болады, ал сенікі ұзын болып кетіпті. Ой, жарайсың, Халил. Томи, сен не жасадың? Тамаша. Бай, көбелек жасаусың, қандай цветтерді қолдануға болады? Барлық цветтерді қолданасын. Қолданылған сөздерді аудармасымен бірге жаттап алайық. Пластилин, ермек саз, зоопарк, хайуанаттар бағы, лепка, мүсіндеу, крокодил, қолтырауын, форма, пішін, цвет, түс. Жаттаған болсаңыздар, сөйлемді таза қазақ тілінде бірге құрап көрелік. Қане, ермек саздарымызды алып, жұмысқа кірісейік. Балалар, сендер хайуанаттар бағында болдыңдар ма? Олай болса, бүгінгі мүсіндеу сабағында өздеріңнің сүйікті жануарларыңды жасап көріндер. Мен қолтырауын жасадым. Жаман емес, бірақ сәл пішіні келмейді. Қолтырауының аяғы қысқа болады, ал сенікі ұзын болып кетіпті. Ой, жарайсың, Халил. Томи, сен не жасадың? Тамаша. Апай,
көбелек жасаусын қанда түстер қолдануға болады? Барлық түстерді қолданасын. Балабақшадағы бесінас кезіндегі әңгімеге құлақ түрелік. Қателіктерді тауып отыруды да ұмыт қалдырмаңыздар. Стөл басында шуламаймыз. Балалар, бүгін сендерге бесінасқа клубничный пирог дайындадық. Ура! Амира, приятного аппетита! Рахмет! Апай, мен сөгімді толқып алдым. Байқамайсың ба, кружканды ал кел, тағы құйып берейін. Бәлендей бір қателіктерді сөз арасында байқай алдыңыз ба? Ендеше диалогты назарларыңызға қайтара ұсынып өтелік. Стөл басында шуламаймыз. Балалар, бүгін сендерге бесінасқа клубничный пирог дайындадық. Амира, приятного аппетита! Рахмет! Апай, мен сөгімді толқып алдым. Байқамайсың ба, кружканды ал кел, тағы құйып берейін. Жаңа сөздерді тағы да бірге жаттайық. Тихо, тыныш. Клубничный пирог, құлпына қосылған бәліш. Приятного аппетита, ас болсын. Сок, шырын, кружка, саптаяқ. Таза қазақ тіліндегі диалогты бірге құрайық. Полникті бесінас деп қолданып жүруді де ұмытпаңыздар. Анаш, стөл басында шуламаймыз. Балалар, бүгін сендерге бесінасқа құлпынай қосылған бәліш дайындадық. Ура! Амира, аш болсын. Рахмет. Апай, мен шырынымды төгіп алдым. Байқамайсың ба? Сапта аяғында ал кел, тағы құйып берейін. Бағдарламамыздың бүгінгі арнайы сұрақ айдарының қонағы Қарағанды қаласының білім бөлімі қазақ тілі мен әдебиет пәні бойынша әдіскері Жәкішева Мейрамгүл Кенжеғалиқызы. 2025 жылға қарай қазақстандықтардың 95% қазақ тілінде сөйлеу керек деп меже қойған болатын елбасы. Осы орайда 2011-2020 жылдарға арналған мектепке дейінгі мекемелердің жаңағы білім беру мекемелері балапан бағдарламасы бойынша бүгінгі таңда білім алуда. Осы балапан бағдарламасы аясында мемлекеттік тілдің даму төңірегінде қандай істер атқарылуда? Балапан бағдарламасы аясында мектепке дейінгі мекемелерде жалпы баланың тұлғасын қалыптастыру, дамыту бағытында көп деген игі шаралар атқарылуда. Жалпы қазіргі таңда ата-ана үшін де, жас бүлдіршіндер үшін де балабақшаның ерекше маңызы бар ғой. Осы кейінгі жылдарда атап өтетін болсақ, балапан бағдарламасы аясында жаңағы балабақшалардың желісін кеңейту, дамыту барысында 3300 топ ашылған екен. Сол 3300 топта 15217 бала қазір білім алып тәрбиеленуде. Жалпы біздің қаламызда осы 40 мемлекеттік балабақшалар, 13 жекеменшік балабақшалар. Сонымен қатар 19 шағын орталықтар жұмыс жасайды. Сонда барлығы 75 балабақша жұмыс жасауда күні бүгінде. Сол 75 балабақшаның 70% мемлекеттік тілде тәлім тәрбие береді екен, ал 30% орыс тілінде тәлім тәрбие береді. Сонда бүгінгі күні біздің қаламызда балабақшамен қамту 87.1% болып отыр. Енді бұл да өте керемет үлкен көрсеткіш болмағанмен біздің біраз жерге жұмыс жасағанымызды көрсетеді. Енді тағы да бір айтып кететін мәселе, бірақ та осы балабақшаға деген сұраныс әлде бар, әлде кезекте тұрған балалар бар. Оның себебін тарқатар болсақ, ол біріншіден мына көшіп қонудың көбірек жоғарылауының себебі деп есептейміз. Ал бірақ болашақта бұл мәселені шешу біздің жоспарымызда бар. Жаңағы өзіңіз атап өткен мемлекеттік
сонымен қатар жеке меншік балабақшалардағы мемлекеттік тілдің қолданылуы, үйретілуі бақылана ма? Елбасымыз айтқан екен, ана тіліне деген қамқорлық ол сол тілде сөйлейтін халыққа жүктеледі деп. Сондықтан да біз мына мемлекеттік тілді өзге тілді ұлттарға үйрету ол біздің басты парызымыз деп есептейміз. Міне осы бағытта бізде де көп деген жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ол жұмыстар Қазақстан Республикасы мемлекеттік жалпыға білім беру стандарты деңгейінде мынау зерек бала мектепке барамыз, біз мектепке барамыз бағдарламалары арқылы іске асырылады. Және сонымен қоса осы мемлекеттік тілді үйрету ол заманауи технологиялардың жаңаша әдіс-тәсілдердің деңгейінде жүргізіледі. Және біз соны үнемі бақылап отырамыз. Тағы да бір айта кететін мәселе бұл жаңа сол тілде сабақ беретін ұстаздарымыздың өзіндік шығармашылығы, өзіндік ізденісі болуын қадағалаймыз. Және де мына тілді үйрету әрине бұл ойын баласы, балабақша ол ойын баласы. Сондықтан да біз оларға жаңағы ойын түрінде, көрнекілік түрінде оларды үйрету ол ең бір тиімді тәсіл деп есептейміз. Білім бөлімі тарапынан мемлекеттік тілдің қолданыс аясын кеңейту мақсатында қандай шаралар атқарылады? Енді Қарағанды қалалық білім бөлімінде 2011-2020 мемлекеттік тілді дамытудың 2011-2020 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасын іске асыру аясында көптеген жоспарланған іс-шаралар жүргізеді. Соның бір ретінде айтып өтейін, биылғы оқу жылында біз өзге ұлт өкілдерінің білімдерін қаз-тест жүйесі бойынша зерделеп, саралап, бағаладық. Осындай іс-шаралар бізде өте көп. Бұл енді соның бірі ретінде айтып отырмын. Ал жалпы бұл осы біздің күн тәртібінен бұл түскен емес, осы мемлекеттік тілді біздің оқушыларымыз қаншалықты дәрежеде меңгереді, деңгейі қандай деген тәрізді бұл мәселелер үнемі біздің назарымызда. Ал енді жалпы мемлекеттік тіліміздің келешегі, болашағы ол осы балабақшада тәрбиеленіп жатқан, мектепте тәрбиеленіп жатқан оқушылар арқылы іске асырылады ғой. Ал осы бағдарламаларымыздың, осы ойға алған бағдарламаларымыздың да іске асуы ол жаңағы біздің болашағымыздың, біздің келешегіміздің даңғыл жолы деп есептейміз. Және солай болатынына біз сенеміз. Бағдарламамызға қатысып, сұрақтарымызға жауап бергеніңізге үлкен рахмет. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Құрметті телекөрермендер, келер аптаның сәрсенбісінде жүздескенше аман сау болыңыздар.